Конституциялық соттың тағы үш судьясы тағайындалды. Мәжілістің жалпы отырысында палата депутаттары ұсынылған кандидаттарды қолдады. Олар Қанат Мусин, Еркін Оңғарбаев және Сергей Ударцев. Үшеуі де заң және құқықтық салада ұзақ жыл еңбек еткен білікті тәжірибелі мамандар. Конституциялық сот судьялары келер жылдың 1 қаңтарынан бастап қызметтеріне кіріседі. Еркін Әнуәрұлы Оңғарбаев ғалым, заң ғылымдарының докторы, конституциялық реформа бойынша жұмыс тобының мүшесі. Сергей Федорович Ударцевте белгілі ғалым, заң ғылымдарының докторы, ғылыми зерттеу институтының директоры. Ал Қанат Сергейұлы Мусин құқықты қорғау әділет органдарында көп жыл еңбек етті. Парламент мәжілісінің депутаты, комитет төрағасы болды. Бүгін мемлекет басшысының жарлығымен әділет министрі лауазымнан босатылды. Бүгін білдірген сеніміңіз үшін үлкен алғысымды айтқым келеді. Мемлекет басшысының бастамасымен жаңадан құрылған конституциялық сот лауазымын өзімнің бар білімімді, тәжірибемді, күшімді, күш-жігерімді салам. Бұл мен үшін үлкен абырой. Конституциялық сотқа енді кез келген Қазақстан азаматы жүгіне алады. Бұрын мұндай мүмкіндік болмаған, тек лауазымды тұлғалар ғана құқылы болып келген. Бұдан былай соттың рөлі күшейеді деп отыр депутаттар. Бұрын кезде ол конституциялық кеңес болған кезде, сол кеңес шығаратын шешімдер, тіпті ол шешімдер, ол не сияқты, қорытынды сияқты болған. Өкінішке қарай, біз сот жүйесіндегі талай әділетсіздік қазіргі кезде көріп отырмыз. Ендігі жолы мына азаматтарымызға, біздің қазақстандықтарға осы әділетсіздікпен күресуге тағы бір қосымша бір құрал болайын деп отыр.